Шығыс Қазақстан облысында үйдене және қансу бөгеттері қалпына келтіріледі. Мамандар қос нысанның жай-күйін апатты деп таныған. Жөндеу жұмыстарын республикалық бюджет есебінен алдағы 3 жылда аяқтау жоспарланған. Әсіресе биіктігі 20 қабатты үймен бірдей болатын үйдене су қоймасы басты назарда. Оның жүктемесін азайту үшін қазір барынша су жіберіп жатыр. Ал қансу транзитті режимде істеп тұр. Жалпы өңірдегі 130 гидроқұрылыстың 89-ы жөндеуді қажет етеді. Дегенмен шығыста су тасқыннан қауіп жоқ. Таулы аймақта қардың біркелкі еруінен өзен көлдер мен су қоймалары 60%-ға толған. Биыл біз көп факторлы жұмыстар өткіземіз. Сол көп факторлы қорытынды бойынша су үйдене су қоймасы апаттық жағдайда болып анықталған. Қазіргі кезде бізде 35 миллион куб сол су қоймасы ішінде жинақталған суымыз бар. Осы қазіргі жағдай, қазіргі кезде біз оны су қазір тастау жұмыстар бастап жатырмыз, атқарып жатырмыз. Секундына 28 метр куб секунды қазір сбросты жасап отырмыз.